Тағын бір ел бітті. Май орталарында біз тағын ауылға елға тартты. Әнеген исәнләштік, шейіштік бе орманға кеттік. Бұл мұңлы һәм матур тауыш түгіліп алан үсінен тағын елғырап кетті. Ана екінші аққыш тауышы құшылды. Инде дүрт аққыш бір елі қышқыра башлады. Мені кескеннен соң, олар ұлы көлді ташылап кеттілер. Шыннан соң, көп ел өтті. Көрінмәділер. Меня зовут Максим, я пришел писать татарский канал в третий раз в этом центре татарской карикатуры. Я занимался в 2016 году и считаю, что диктант этого года был довольно легким уже для моего уровня, потому что когда я писал первый раз, я не понимал почти ничего, сейчас же я не понял всего около 3-4 слов. Однако считаю, что такие диктанты – это очень важная вещь, потому что они привлекают внимание общества к языкам народов России и их проблемам. А в современных условиях сохранить языки народов России и их культуры – это очень важная задача. Бүгін менімше бүтін дүния татарлары үшін шындай зор уақиға. Бүтін дүния білен біз татарша диктант яздық. Бұл үшін шында бек мүхим біздің милетіміз үшін. Хәм мен биыл енді бірінші мәртебегіне әлі яздым. Ләкен мен бек тәр шады, хәм өзіншәлікті нәтижелер ясадым өзім үшін. Бұл милетіміз үшін бір адым алға деп әйтесім келе, бұл біздің барымызды бірлештіре, хәм енді тілімізді, ғұрып-әдетлерімізді тағында көбірек білерге, құрмет етерге, ұмытыларға бізге ерінәп етеді бұйлым. Менің үшін диктант бек жеңіл болды, шынғы мен Татарстанда туып өстім, хәм татар тілін яқшы білем деп бұйлым. Диктант біздің түбәк үшін бек жеңіл текст берілген еді. Мен үшін, бүтәнлер үшін енді бәлкі ол әзірек ауырат та болғандыр бар-бір. Мен барлық келген кішілер білен ғұрыпланам, чүнке олар шет түбәкті яшасәлерді, өзлерімі милетлерін ұлдырмайлар, татар тілерін үстірілерді ұшаға. Хәм енді татар ұлдары білен ғ